Алматының ең ірі көшелерінің бірімен келем. Бұл даңғыл Абай Құнанбайұлы атына берілген. Абай дана, Абай дара. Бірақ әке озбыр бала дана болуы мүмкін емес қой. Қазақ жыланнан жылан, құланнан құлан туады дейді. Абайдың әкеден оза туған ұл болғанына күмән жоқ. Бірақ Құнанбай әулетінің шынайы бет бейнесі бізге анық па? Оны бүгінгі бағдарламада анықтауға білек түре кірістік. Арма Алталаш, бұл жәдігер бағдарламасы. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі тек қана Қазақстанда ғана емес, бүкіл Орта Азия аумағына танымал бірегей әрі көне музейлердің бірі. Оның қоры 300 мыңға жуық материалдық және рухани мәдениет құндылықтарынан тұрады. Музей коллекцияларын құру туралы бастама 19-шы ғасырдың 30-шы жылдары қолға алынған болатын. Оның негізі Орынбордағы Неплюев әскери училищесінде Орынбор өлкесіндегі музейім деген атпен ұйымдастырылды. Музей 1904-1907 жылдары Алматы қаласындағы Вернендік белгілі архитектор Зенковтың жобасы бойынша салынған тамаша архитектуралық кешен Вознесенский кафедралды соборында орналасты. 1920 жылы Қазақ автономиялық республикасының басшылық қаулысымен Орталық Қазақ өлкетану музейі құрылды. Осы сәтте Орынбор губерниясы музейдегі коллекциялардың бір бөлігі жаңадан құрылып жатқан Орталық өлкетану музейіне берілді. Алайда Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінің толыққанды қалыптасуы Орталық өлкетану музейін Қазақ автономиялық республикасының жаңа астанасы Алматыға көшірумен байланысты. 1929 жылы ғана толығымен аяқталды. 1944 жылы музей бірінші категорияға жатқызылып, өзінің қазіргі Қазақстанның мемлекеттік орталық музейі атауына ие болды. Мұндағы көрме экспозициясы 7000 шаршы метрді құраса, музейдің жалпы ауданы 20000 шаршы метрді құрайды. Музейдің қор коллекциясы тарихи, археологиялық және этнографиялық сипаттағы 300 мыңға жуық сақтан бірліктен тұрады. Талай саңлақтың сыры сақталған қасиетті қара шаңырақтан Құнанбай әулетінің жәдігерлерін іздеп келдік. Тапқанымыздың ішінен теріп айтамыз. Текті әулеттің тұтынған заттары туралы естігеніміз болмаса, көзбен көргеніміз аз ғой. Ендеше бұл олқылықтың орны бүгін толмақ. Экранға жақын отырыңыздар. Кеңес уақыты кезінде Құнанбайға әрине социологиялық таным тұрғысынан коммунистік партия болды, өзгеше пікірлер айтылды. Әрине ол заманның ерекшелігі еді. Мұхтар Мұрқан Әуезовтің өзінде сөзі бар, Құнанбайдың кім екенін білмесек, Абайдың кім екенін білу қиын. Бұлар заманның туындысы еді. Яғни Абайды дүниеге әкелген, Абайды тәрбиелеген, біз Құнанбайды бірінші біліп алуымыз керек. Жазиралы Жидебай. Еңсесі биік Шыңғыстау. Бұл Абай туған топырақ. Бұл жер тек Тобықтыға ғана қадірлі емес, бүкіл Қазаққа ортақ қазына. Себебі Абайды туған, Құнанбай әулетінің табаны тиген қасиетті мекен. Дәл осы жерден ұлт бағына біткен талай дүлдүл түлеп ұшты. Бұл жерді неге айттық? Себебі Құнанбай әулеті туралы сөз қозғалғанда бұл даладан айналып өте алмасымыз хақ. Жаңағы Шыңғыстау өлкесі дейміз, жаңағы ұлыларды мекені дейміз. Бұлында бір үлкен біз білмейтін әрине бір ерекшелігі болуы мүмкін. Мысалы бір жерде батырлар ел деп атамыз, бір елде әншілер ел деп жатамыз, бір ел тағы да басқа да жатамыз ғой. Мысалы сол сияқты Шыңғыстаудың өзі де анау асан қайғыңда желмаямен желіп жүріп Шыңғыстаудың топырағы туралы айтқаны бар ғой. Міне сол топырақтың да бір тектіліктің де әсері болуы мүмкін. Бөрік Абайдың інісі Ысқаққа тиесілі. Материалы барқыт, мата,
Түлкінің пұшпағы. Техникасы сыру, пішу, қалыптау. 1978 жылы Ысқақтың немересі Сайда Ысқақовадан 350 сомға сатып алынған. Орналасқан жері Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейі. Түлкінің пұшпағынан тігіліп, сыртын жаңа қою көк түсті барқытпен ұсталып жасалған. Бұны бізге сол 1978 жылы және осы Ысқақтың немересі Әрхан Ысқақовтың қызы Саида Ысқақова бізге осы Ділдәнің домбырасы екеуін сол кісі бізге осы музейге өткізген екен. Ысқақтың бөрігі Әуезовтің Абай жолы романындағы Оспадар әнісі Ысқақтың бас киімі. Бізге жай жәдігер болып көрінгенмен Құнанбай әулетінің әрқилы әрекетінің куәгері ғой. Түлкінің пұшпағынан тігіліп барқытпен қапталынған. Бұндай бас киімдердің бүгінгі күнде де бағасы артық. Құнанбай әулетінің әлеуеті жоғары болғандығын анықтап тұрғандай. Абай жолында Құнанбай жағымсыз кейіпкер ретінде бір ірі шонжар, билік құмар, тағы басқа адам ретінде көрініп отырады. Әйтсе де шынайы өмірде Құнанбай қандай. Көркем бейне мен шындық өмірдегі екі бейнені біз қарап көріп жүрік. Бұл жерде де тағы да бір ерекшелікке мән беру керек. Мұхтар Мұрханұлы Әуезовтің Абай жолын тереңдеп оқысақ, біз Құнанбайдың тек қана жаңағы жағымсыз образ ретінде бейнесі ғана емес, Құнанбайдың да көп істерін, көп жерден біз байқай аламыз. Ол енді әрине Әуезовтің шеберлігі. Біз Абай жолы әрине тарихи деректерге сүйеніп жазған көркем туынды, бірақ ол тура тарихи шығарма емес қой, көркем шығарма. Әйтсе де көп деректердің барлығы Абайдың, Құнанбайдың бейнелерін жинақталған. Рас, Құнанбай бай адам еді. Байлық тек Құнанбаймен келген жоқ. Атасы Ырғызбай, әкесі Өскенбай, ауыл ұстаған ауқатта би болған бағлан адамдар болатын. Ал Құнанбай сол дәулетті арттырған іскер, билікті ашса алғанда жұмса жұдырығында ұстаған білікті жан болды. Бұрмаланған әдебиеттегі озбыр Құнанбай бейнесін бүгінде ұмытуға тиіспіз. Иә, қатал болды, оған дау жоқ, дәлел де көп, бірақ әділет те. Мұны Янушкевичтің естелігінен білуге болады. Құнанбай туралы жазба деректер аз. Ел аузынан қалған естеліктер ғана дәлел болып жүрді. Одан кейінгісі Абай жолындағы образы. Көркем әдебиетті шын дәлелмен шатастыруға болмайды. Ал Құнанбай туралы нағыз дерек Янушкевичте қалды. Ал Янушкевич кім еді? 1846 жылы генерал Вишневскийдің Ұлы жүз қазақтарын Ресейдің боданы ету мақсатында жүргізген арнайы экспедициясы болды. Кенесарға қарсы жорыққа Құнанбайдың аттанатын кезде осы түспен қатар келеді. Бірақ бұл туралы сәл кейінірек айтамыз. Қазір Янушкевич туралы. Осы экспедицияда Янушкевич Құнанбайдың қасына ереді. Оған дейін де Құнанбайдың үйінде бірнеше уақыт қонақ болған. Янушкевичтің ұлты поляк, патша үкіметіне қарсы қозғалыстың мүшесі, өзге ұлттарды таптау саясатына қарсы тұлға еді. Құнанбаймен мемлекеттік саяси көзқарастары қайшы адам. Алайда Құнанбайдың әділдігіне, ұлтына деген сүйіспеншілігіне тәнті болған бірден бір көз көргендердің бірі. Ол өз естелігінде былай деп жазады. Құнанбай өңірге аты жайылған адам. Қарапайым қазақтың баласы. Ғажайып ақыл ес және жүйрік тілдің иесі. Іскер, аталастарының игілігі туралы қам жейді. Дала заңдары мен Құран қағидаларының жетік білгірі. Қазақтарға қатысты ресейлік жарғыларды бес саусағындай білет. Қарағылды қақ жарған би және өнегелі мұсылман. Жұрт пайғамбардай сыйлайды. Одан ақыл сұрауға жас та, кәрі де, кедей де, бай да, шалғай ауылдардан келіп жатады. Тобықты руының сеніміне ие болып, болыстыққа сайланған. Әділетсіздік пен дәулеттілердің зорлығына қарсы қалқан болған. Қазақ даласына жасалған саяхат туралы жазбалар. 1979 жыл. Янушкевич айтқан деректер негізінен
Әуезіптің де қолына түспеуі мүмкін. Олай дейтініміз, поляктың саяси қайраткері естеліктерін хатқа түсіріп, өз отанындағы достарына, мүдделестеріне жіберіп отырған. Ал бұл еңбектер тек 60-шы жылдарда ғана жарық көрді. Ал Абай жолы 50-шы жылдардың өзінде саяси кеуіп қалып еді. Қаншама цензурадан өтіп, оқырманға жол тартып кеткен болады. Абай жолында айтады, тобықтың атқан мінердің барлығы Құнанбайды мырза деп өшет дейді. Байқарасаңыз, оқиғалар жүйесі, Құнанбайдың іс-әрекеті, тағы басқалардың барлығы өзгеше болып көрінуі мүмкін. А бірақ жаңағындай жекелеген детальдар арқылы әуезов әдемі келтірген. Оны неге мырза дейді? Неге Бөжейді мырза демейді? Неге Сүйіндікті мырза демейді? Яки басқа мырза демейді? Яғни ол біреуден қорыққандық яки басқа емес, Құнанбайдың ерекше қасиет солай болған. Мырза деген елге сыйлығымен аты қалғандығы. Міне. Құнанбайдың шынайы тұлғасы осы болса керек. Одан қала берді романға енбей қалған Мұхтар Әуезовтің мына жазбасы сізді тағы да таңғалдырары сөзсіз. Тобықтыға старшина болып тұрған Құнанбай жоғары ұлықтан тығыз бұйрық алып, Балқаш Алатауға беттеп бара жатқан Кенесары Наурызбай қолын қуады. Ел есінде жыл мөлшері қалмапты, бірақ бұл оқиға шамасы 1846-47 жылдар кезінде болу керек. Кенесары қолының Балқашқа қарай қиыстап өтіп бара жатқан уақытында арт жағынан да аягөз тұсынан да қуашқан отрядтар болады. Сол отрядтардың бірі жоғары әкімдер бұйрығымен жолдағы старшын Құнанбайды ертіп алады. Патшалық әскеріне қосып, Құнанбайға да қол жиғызып, топ көбейтіп, Тобықтыдан көп жігітті атқа мінгізеді. Бірақ ел аңызы бойынша Құнанбай ұлық алдында дұспан көзі қылғанмен Кенесарыны шындап бой салып қумайды. Бір рет екі қол кезіккен уақытта бұлардың қарасына ұзын торы атқа мінген қолбасы шығып, жауынгер серіктерімен қатты қимыл етеді. Патшалық әскерін ілгері бастырмай қояды. Отряд бастығы осы орайды бір тәсіл жасап, қазақ тобын Құнанбайларды алға салып, өздері солардың артынан тықсыра жүріп барып, жақыннан айқаспақ болады. Ойлағандай бір сәтте Тобықты қолы Наурызбайларға қоян қолтық келіп қалады. Сонда Тобықты ішінде көкшеден шыққан төбет деген батыр шындап шауып, Наурызбайдың бір батырына найза саларман болады. Осыны Құнанбай көріп, төбетке ақырып, шақырып алып, мен күнім үшін жүргенім болмаса, шындап ұстасайын деп жүрмекем, көрмеймісің? Бізге оқ атпай, басымыздан асырып, арттағы отрядқа атып тұрғанын, сен иттің батырлығын осында ұстаған екен деп, қамшымен бастан тартып жіберіп, тыйып тастаған деседі. Романға енбей қалған жазбалар Мұхтар Әуезов. Абайдың өзі қолжазбасы деп ғылыми ортада сан алып жүрген қазақтың біраз сөз қазақтың түбі қайдан шыққандығы туралы қолжазбасы. Екіншісі Абайдың ұлы Ибрахим. Ибрахимұлы Тұрағұлдың қазақтың атақты ақыны Абай Құнанбайұлы 1845 жылы туған, 1804 жылы дүниеден қайтқан деген қолжазбасы. Одан кейінгісі Мүрсейіт Бікейұлының қолжазбасы. Бұл қолжазбада жәнегі бізде бір данасы сақтаулы, Қазақстанда бұның негізі 4 данасы бар. Міне, осы бір шындықтардан кейін қазақтың тектіден текті туат, тектілік жолын қуат деудің сырын ұққан шығарсыз. Егер Құнанбай ақымақ, өркөкірек болса, Абай онымен ақылдасар ма еді? Әке жұмбағының шешуін іздеуші ме еді? Асқан ақыл иесі Құнанбайдың тәрбиесінен, қанынан Абайдың шығуы заңдылық болса керек. Хош, музейдегі тағы бір жәдігерді сіздерге таныстырайын. Ол Абайдың бәйбішесі Ділдаға тиесілі мына домбыра. Абайдың әйелі Ділдаға тиесілі қалақ домбыра. Ұзындығы 78 сантиметр, пернесі саны 9, материалы ағаш, сүйек, техникасы ою, сүру, жапсыру. 1978 жылы Ысқақтың немересі Сайда Ысқақова тапсырған. Орналасқан жері Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейі. Құнды жәдігерлеріміздің бірі Абайға тиесілі
Dilden'in osu dombrası. Bunu endi bizden zirteuşilerin boyunca 1882 yılı jasalgan deydi. Endi jasagan şiberdin atı jönü biliksiz. Bol münay körüp otustar. Süyük binaşe kelenip oturup jasalgan. Endi bul bizden muzeyge 1978 yılı osun Abay'dan özü tete enisi Iskak'tın nemeresi şöberesi Saida Iskakova degen kisi, mine sol kisi bir direktörde 350 somga satkan dedi 1978 yılı. Abay men Dilda 1860 yılı şaŋıraq kötüret. Jedebaydan Kunanbay quda tüsüp Qarqaralıga kelet. Alşınbay äwletining kızı Dilda tobuqtığa kelin bop tüsöt. Abaydın jolun jalgağan balalara Akılbay, Hakimbay, Abdurrahman, Mağauya Dildeden tuat. Ömürlere kısqa bolğanmen sanalı ömürlerinde köp degen eñbek kaldırıp ketti. Kazaktın quda tüsü dästürü talay alıptardı ömürge keldi. Bizdin halktın her bir salt dästürünün astarı tereñde jatır. Kide oylanam, kazak halkının darxan äri kemenger boluunun negizgi tübü belki osu kudandalık dästürü şıgar. Akıl toxtatıp balasının bolaşağına kam jegen atana sözsüz, jaksı jar taŋdaytını belgili. Atışuulu zulmat repressiya kezinde kazaktan kudalangan 40 mıñga juuq azamattın boluu kazaktın tektiligin bildirse kerek. Al tektiligtin tüp tamiri sol kudalıkta jatır. Abaydın aŋşılıkka ustaytın baldağa 1938 жылы 23 тамызда Мусажаевадан сатып алынган. Ол туралы музей қорындағы актілік жазбаларда 23 тамыз 1938 жыл деп көрсетілген. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музей қорындағы Абайға қатысты жәдігерлердің көбін әдебиет зерттеуші, тарих ғылымының кандидаты, доценті, абайтанушы ғалым Әбіш Жиреншин бастаған экспедициялық топ Абайдың отаны Семей өлкесіне барғанда жиналған деген деректер бар. Орналасқан жері Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі. Аңшылардың балдағы деп айтылады. Бұл мына аңшылар аңға шыққан кезде жаңағы бүркітті қолына қондырып жүрген кезде қолдар талып кетпеу енді олар 1-2 сағат жүрмейді ғой, бәленбай күн жүреді далада. Міне сонда аңшылар қолдарын қойып отырсын, ердің жанына байланып қояды. Соны қолдарын қойып осын ішінде бүркіт отырады қолдың үстіне, қолын қойып үшінде, қол шаршамау үшін. Енді бұл бізде Абайдың со балдағы өзі аңға шыққанда осы балдақты ұстап жүрген. Абайдың тоғызқұмалақ тақтасы 1938 жылы Мұсажаевадан 100 сомға сатып алынған. Ол туралы музей қорындағы актілік жазбаларда 23 тамыз 1938 жыл деп көрсетілген. Орналасқан жері Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейі. Бұл енді тақта бізде сол Абай атамызға тағы сол кісіге тиесілі тақта. Біздің музейге бұл 1938 жылы сол жаңағы Әбіш Жиреншин ағамыз сол Шығыс Қазақстанға экспедиция жүрген кезде сол жерде жаңа Мұсажаева деген кісіден осы тоғызқұмалақтың тақтасы мен балдағын алған екен. Бұл елді қалай билемек керек? Аталарымның бәрі би болған. Енді міне өзім де тізгін ұстап отырмын. Бос ұстасаң қамыстың сабағындай қолыңды кеседі, бетімен кетеді. Күшке салсаң басыңды жұтып тынасың. Не жөн сөзге, не тізеге көнбес бұл елге енді Тәңірімнің тезі керек. Бұл Құнанбай сөзі. Енді бізге осы дәулетті, әулетті дәріптеуге білім қажет. Тек насихат айтпай, әр қазақ бұл династиядан тәлім алса дейміз. Себебі мәңгілік ешкім жоқ. Бәрінің дәурені өтеді. Ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.